Қалада жүлде қоры 45 миллион теңгені құрайтын шахмат фестивалі басталды. Халықаралық деңгейде өтетін үлкен додаға әлемнің 21 елінен келген мықты шахматшылар қатысып жатыр. Владимир Дворковичтің мемориалы деп аталған турнир осымен 4-ші рет дәстүрлі түрде ұйымдастырылды. Жарыс классикалық шахматтан ерлер мен әйелдер арасындағы 2024 жылғы Қазақстан Республикасының кубогының бірінші кезеңі. Фестиваль екі бөлімнен тұрады. Шеберлер турнирі және ашық турнир. Екінші маусымға дейін жалғасатын додаға 200-ден астам шахматшы қатысып жатыр. Турнир в октябре стал уже традиционным. Ақтөбедегі турнир жылдағы дәстүр. Менің әкемнің атындағы жарыс деңгейі жоғары, жарысқа ең мықты гроссмейстерлер қатысады. Әкем халықаралық шахмат төрешісі болған. Еске алып, құрмет үшін ұйымдастырылған фестивальге қатысқан әр жанға алғысым шексіз. Жарыстың жоғары деңгейде өтуіне өзіндік үлес қосқан облыс әкімдігіне ерекше рахмет. Фестивальдің салтанатты ашылу рәсіміне облыс әкімінің орынбасары Абзал Әбдікәрімов қатысып, турнир қатысушыларына сәттілік тіледі. Құрметті спортшылар, арайлы Ақтөбе жерімізде қош келдіңіздер. Бүгін Ақтөбе қаласында шахмат тойы. Шахмат негізі адам ой өрісінің дамуына, адам баласының логикалық дамуына, ойын жетілуіне үлкен көмегін тигізеді. Сіздерді бүгін жерлестердің атынан Владимир Дворкович турнирі, шахмат турнирі ашылуымен шын жүректен құттықтаймын. Турнир биыл шаршы тақта шеңберлеріне тола. Олардың көшін екі супергроссмейстер, ирандық Фархан Максудлу мен сербиялық Алексей Сарана бастап тұр. Шахматпен 5 жасымнан бастап айналысамын. Европа чемпионы атандым. Мұндай жарыстарға қатысу біз үшін зор мүмкіндік, рейтинг. Мұнда талай мықты шахматшылар қатысып жатыр. Кімнің жеңетінін дөп басып айта алмайсың. Тек ұтымды сәтті қолдан жібермеу керек. Жаста болса ұтқыр ойлап, шебер ойнайтын спортшылар көп. Ал әйелдер арасында ресейлік Полина Шувалова мен Ольга Баделкіні ерекше атап өтуге болады. Оларға бәсекелес өзіміздің қазақстандық халықаралық гроссмейстерлер Меруерт Камалиденова мен Алуа Нұрман бар. Барлығы 21 елдің 200-ден астам шахматшысы қатысуға ниет білдірген. Жарысымызда 200-ден астам ойыншылар қатысып жатыр. Ең мықты ойыншылар Ираннан, Сербиядан, Индия, Қытайдан келіп отыр. 30-ға жуық гроссмейстер ойнап жатыр. Жалпы мұндай өте мықты жарыс Қазақстанда осы күнге дейін өткізілген жоқ еді. Екі бөлімде швейцариялық жүйе бойынша 9 турдан тұрады. Әр партияға 90 минут берілді. Биылғы жүлде қоры 100 мың ақш долларын құрайды. Турнир екінші маусым күні қорытындыланады. Эльмира Көшекбай, Раюль Еншібай, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.